Астанада төрт күнге созылған жаһанға төніп тұрған қауіп-қатерді сейілту Қазақстан тәжірибесі атты халықаралық жиын тәмам болды. Бұл басқосуда ақш ресей және қазақ ғалымдары мен саясаттанушылары жаппай қырып жоятын қарудың таралуын болдырмау жолдарын сөз етті. Террористердің биологиялық, бактериологиялық қаруларға қол жеткізбес үшін әлем елдері не істеу керектігі де айтылды. Ең қызу талқыланған тақырып ядролық арсеналдан арылу мәселесі. Правильно ли было решение его политического руководства? Қазақстанның ядролық мұрадан бас тартуы стратегиялық тұрғыдан жалғыз дұрыс шешім болды. Осы арқылы Қазақстан әлем елдерінің көз алдында сенімді мемлекетке айналды. Шет мемлекеттер Қазақстанға 190 миллиард доллар инвестиция құйды. Осы арқылы экономикада табысты реформаларды жүзеге асырдыңыздар. Қазақстан ядролық арсеналсыз қауіпсіздікті қамтамасыз етуге боларын дәлелдеді. Жалғыз Қазақстан ғана әлем жұртына қарусыздануға жет, арсеналдан арылу керек деп айтуға моральды құқығы бар.